Жаслан Шантыбай Ақтаудағы мектептердің бірінде оқиды. Ол өткен жылы ел азаматтарының аты жаман әндетпен ауырғанын көріп, жаста болса бас болуға ұмтылған жеткіншек, нәтижесінде осы құрылғыны жасап шығарған екен. Елімізде болып жатқан осы коронавирустың алдын алу үшін әртүрлі ғалымдар вакциналар ойлап табуда, осымен күресудің жолын ойлап табуда, мен де соған өз үлесімді қосу мақсатында осы терминалды ойлап шығардым. Бұл қауіпсіздік ережелерін сақтау мақсатында жасалған жоба. Бұл робот техника жобасына қатысқаныма 3 жылдан аса уақыт өтті. Осы мектепте система лабораториясы бар. Соған жетекшіме қатысам. Мектеп қабырғасында бір ай көлемінде зерттеу жасадық, және әртүрлі жобаларға, жарыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Антивирус терминалы ең алдымен адамның дене қызуын өлшеп, қолды автоматты түрде ультрадыбыстық датчик арқылы залалыстандырады. Балалар мен ересектер арнайы тетіктерді басып, бетперде де ала алады. Аппаратта ашық қосымшасына дейін орнатылған. Келген оқушы өзінің дене қызуын инфрақызымдық датчикке жақындатып, өзінің дене қызуын біле алады. Келесі кезекте терминалдың арында орналасқан ультрадыбыстық датчикке қолын жақындатып, антисептик арқылы залалсыздандыра алады. Егер де оқушының маскасы жоқ болған жағдайда батырманы басып, өзіне маска алады. Құрылғы негізінен адамдар көп жиналатын орындарға қоюға арналған. Оның басты ерекшелігі барлық жүйесімен қызметті автоматтандырылған. Сондай-ақ аппаратты қашықтан бақылап күтіп ұстау мақсатында бейнекамерада орнатылыпты. Айта кетейік, оқушы мен мұғалімі Марат Атаназаров ішкі механизмді өткен жылы жинап, бүгінде қорабын жасап қойыпты. Бұл терминалдың мақсаты кез келген кәсіпорындарда, немесе мекемелерде, адамдар көп шоғырланатын жерлерде, мектептерде, балабақшаларда кіреберіске қоюға арналған. Ол жерде адамның дене қызуын өлшейді, және де қолды залалсыздандыру мақсатында антисептик шашады, және де маска беру батырмалары бар. Қазіргі таңда осы терминалды жасап беру мақсатында әртүрлі кәсіпкерлерден ұсыныстар түсіп жатыр. Біз енді бұны қазір патенттеу жұмыстарын жасап жатырмыз. Патенттеп болған соң бұйырса жарыққа шығарамыз деп айтамыз. Індеттен жаңағы шайлап арылып келе жатырмыз ғой. Сол кезде мектептерді ашылды, бірақ денеге дегенмен жаңағы қауіпсіздік шарасын сақтау мақсатында бәріміз бетімізге бетпере тағып жүруіміз керек, қол залалсыздандырып жүруіміз керек. Осындай жағдайларда мекемелерге кірген кезде көп адамдар жаңағы күйбең тіршілікпен масканы ұмытып кетіп жатады. Сондай жағдайларда маска тақпай қалып қиындық тумас үшін осындай тұру керек деп ойлап осы жасап шығардық. Ұстазы мен шәкіртінің бірлесе жасаған жұмысы байрақты бәсекелерде де топ жарып, жүлделі орындарға ие болған. Енді олар жаңа құрылғыны қоқысты сұрыптау желісін ойлап табу үшін еңбектеніп жатыр. Жасұланның өзі мектепті аяқтаған соң IT маманы болғысы келеді.